Қос мерекені атап өтпекке әуесқой 13 автокөлікпен арнаның түсірілім тобы нағыз табиғатқа аттанды. Джиппен жарысуды жаны қалайтындар бірінші Ақсуға табан тіреді. Клубтың қатысушылары жол талғамайтын көліктермен бірге сайысқа түсуге 2 күндерін сарп етті. Ал жарысты ұйымдастырушылар қатарға жаңадан қосылған үміткерлерге ережені түсіндіріп қауіпсіздіктерін пысықтады. Ақсу маңындағы қырларда болған джиперлер екінші күні Машатаулы маңындағы өзен бойында әлденіп алды. Жарыс ертесіне Боралда елді мекенінде жалғасын тапты. Маршрут на данный момент мы проделали, доехали, как и планировалось, до верху. Клубқа мүше болуға ниетшілер саны артып келеді. Әлеуметтік желі арқылы тауып хабарласып отырамыз. Тіпті басқа қалалардан келген қонақтарымыз да бар. JPKZ жол талғамайтын көлік жарыскерлерінің клубы өткен жылы құрылған болатын. Осы клубтың белсенді мүшесі Сергей Третьяковтың сөзінше, мұндай жарыстардың берер пайдасы мол. Табиғат аясында тыныстап, туған жердің жайымен жақын танысуға жол ашады. Джиперлер жарыс барысында 340 шақырым қашықтықты бағындырды. Алдағы уақытта бұл межені тағы да арттыратын болып тарқасты.